Қара суық сай сүйекті сырқыратса да, синоптиктер биыл қыс жылы болады дейді. Мұндай жағдай 20 жылдан кейін қайталанып жатқан көрінеді. Бұл жан бойынша 90 айында да сақылдаған сарышұнақ аязды сезінбейтін сияқтымыз, бірақ дәрігерлер мұның денсаулыққа кері әсері барын айтады. Жылда бұл уақытта Астанада қалың қар, ақтүтек боран соғатын. Биыл ауа райы мүлдем басқаша. Күні кешеге дейін күннің шуағына шомылған жұртшылық табиғаттың бұл мінезіне аңтаң. Жылынып келатыр әлем ғаламшар деп атыр ғой. Соның жылынғанның белгісі шығар. Қар түсу керек қой негізінде. Қар жоқ қой қазір. Сол қар жоқ қойланысты. Мына жаңбыр болса жауып тұр. Негізі әр нәрсе өз уақытында ғой. Кейбір кездерде болады ғой. 12-ші айда қар жауады. Жаңбыр жауып жатады ғой кейде. Ел сұлы. Синоптиктер дәл осындай қыс 2001-2002 жылдары болды дейді. Жылы ауа райы әлі сақталады. Жаңа жылдың басында ғана қар жиі жауады. Солтүстік, шығыс және орталық аймақтарда қатты аяз болуы мүмкін. Ал оңтүстік өңірлерде ауа райы нөлден жоғары болады. Сондай-ақ биыл көктем ерте шығады. Алдағы қыста Қазақстан аумағы бойынша температуралық фон климаттық нормадан 1-2 градус жоғары болады деп күтіледі. Желтоқсан айында ғана еліміздің оңтүстік батыс және оңтүстік өңірлерінде ауа температурасы климаттық норма шамасында болжанады. Бірақ сонымен бірге аязды күндерде болжанады. Бірақ дәрігерлер әр жыл мезгілі өз уақытымен болған жөн дейді. Ауытқу болса денсаулыққа әсер етеді. Қазіргі ауа райы вирустарды өршітіп жұқпалы аурулардың көбеюіне әкеп соғады. Климатының күрт жылынуының салдарынан қазіргі таңда қабынулық, жедел респираторлық аурулары өте көп. Климаттың жылы болу салдарынан көптеген бактериялық инфекциялық аурулардың жиі кездесуі байқалып жатыр. Климаттың өзгеруі жаһандық мәселе. Әлем елдері мәселені шешу жолдарын қазір талқылап жатыр. Болмаса, бұл құрғақшылық, су тасқыны секілді апаттардың қаупін төндіреді. Өте қауіпті құбылыс. Бұл біздің аймақ үшін қалыпты жағдай емес. Бұның барлығы климаттың өзгеріп жатқанын көрсетеді. Ол біздің өмірімізге түрлі қатерлер төндіреді. Сондықтан осы бағытта жұмыла жұмыс істеу өте маңызды. Бұл ертең болатын мәселе емес, қазір болып жатқан проблема. Сондықтан әрбір мемлекет климаттың өзгеруіне бейжай қарамай өз деңгейінде шешімдер қабылдау қажет дейді мамандар. Динара Жақсыбайқызы, Самат Орынбаев, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.